Мен Курбан Акындыз, Карал-Пастан Республикасы, Шымбай районда, 17 минутлы шаңырағында дүниеге келдім. Бүгінгі күнде Шымбай районда 8-ші саналы балалар музыка, хам көркем өнер мектебінде өнерменшілік бойынша сабақ беремін, сонымен бірге. Ата-бабаларымнан әулеттен әулетке өтіп кетірген, қара үйге тиесілі болған өнер түрі менен шұғыланамын. Міне бүгінгі күнге келіп, қара үйдің сыртқы безегі болған 13-ші, 14-ші әсірде қамыслы кілем атағы менен танылған, бірақ бүгінгі күнде келіп, жоқ болып кету алдында тұрған жеше тоқу процесіменен шұғылланып атырмын. Міне жеше тоқу үшін шиден пайдаланамыз. Біздің Қарақалпақстан Республикасында екі түрлі ши бар, апуайы ши, һәм жез ши. Жез ши біздерде Шымбай районында қырқамыс деп те аталады. Міне сол қырқамысты орып ап келіп, оны сыртқы қабықларынан тазалап, қар үйдің размеріне қарап, өлшеміне қарап, қиып алып, міне осы тақылетте тоқимыз. Жез ши тоқаның қамысы глем деп те аталдық, бірақ бұның глемнен парқы бар. Бұның екі тарепі де бірдей болады, оң терісі болмайды. Міне бүгінгі күнде осы жоқ болып кету алдында тұрған өнер түрімен шұғыланып атырмын, шәкірттер тайлап атырмын, һәм де сол ата бабаның кәсібін дауам етіп атырмын. Жез ши тоқу менен біргелікте құрақ құрау, қарақалпақ міне кесте киімдерін таярлау, қара үйге тиесілі болған қор басқор, һәм оның ішіне керекті болған құрақ көрпешелер таярлау менен де шұғыланып атырмын. Келешекте өнерменшілік бойынша қара үй құру бойынша, қара үй безеклерін таярлау бойынша өнерменшілік мектебін ашу, һәм шетелден келген меймандарымызға осы ши тоқу, қара үй құру процесслері бойынша мастер-класс өту ниеттеріміз бар. Қарақалпақстан Республикасында жеше тоқу жоқ болып баратырған өнердің түрі деп айттым. Міне сол өнерді қайта тіклеу һәм бұны кең дүние жүзіне танытуды алдыма мақсат етіп қойдым.